Hello everyone, Excel grade 8, page 44 and 45. 8 сыныпқа арналған Excel кітабының 44-45 беттерін өтетін боламыз. Exercise 1. Бірінші жаттығу. Match the sentences to what they express. A future plan, a prediction based on what we see. Мына сөйлемдерді нені білдіреді? Соған сәйкестендіру қажет. 1. Look at the player. He is going to score a goal. Ойыншыға қарашы, ол гол салғалы жатыр. Бұл бізде a prediction based on what we see. Біздің көріп тұрған нәрсемізге байланысты болжам. Соған жатады. 2. I'm going to join the school's sports club this year. Мен осы жылы мектептің спорт клубына кіргелі жатырмын. Бұл бізде future planға жатады. Яғни болашақ жоспар. 3. I think they will win. Меніңше олар жеңеді. Бұл бізде a prediction based on what we think, believe. Біздің ойлайтын нәрсемізге негізделген болжам. I'm sure you will lose those 2 pounds. Мен сенімдімін, сен ана 2 фунтты жоғалтып аласың. Бұл бізде certainty болады, яғни сенімділік. Exercise 2. Екінші жаттығу. Complete with will or be going to and the verbs in brackets. Жақшаның ішінде сіздерге етістіктер берілген, соны will немесе be going to мен толықтыру қажет. 1. Watch out, Нұрлан is going to kick the ball. Байқа, Нұрлан допты тепкелі жатыр. 2. Айдар believes that his brother will become an Olympic swimmer when he grows up. Айдар інісі өскенде жүзуден олимпиада чемпионы болатынына сенеді. 3. Нұржан is going to play football with his friends tomorrow. Нұржан ертең достарымен бірге футбол ойнағалы жатыр. 4. I think I will gain weight if I don't exercise regularly. Егер мен тұрақты түрде жаттығу жасамасам, салмақ қосып аламын деп ойлаймын. 5. I'm sure Dilnaz will win the tennis tournament if she practices every day. Егер Dilnaz күн сайын дайындалса, теннис жарысында жеңіске жететініне сенімдімін. 6. Be careful. You are going to lose the game if you play like that. Байқа, егер осылай ойнай беретін болсаң, ойыннан жеңіліп қаласың. 7. I am going to go swimming in the lake outside town tomorrow afternoon. Ертең түстен кейін жүзуге қаланың сыртындағы көлге бара жатырмын. 8. I am sure aerial yoga will be relaxing. 9. Look, Inju is going to score a goal. Қара, Инжу гол салғалы жатыр. 10. I am going to watch the rugby game with you tomorrow. Мен ертең сенімен бірге рагби ойынын көргелі жатырмын. 11. Айбек is going to enter the marathon this year. I am sure he will come. He never misses football practice. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Дания has decided to live a healthy life. Дания салауатты өмір салтын ұстанамын деп шешті. What has she decided to do? In pairs, ask and answer as in the example. Ол қандай әрекеттер жасаймын деп шешті. Сұрақтар құрап, оған жауап беріңдер. Мысалы, сіздерге Is she going to sleep 8 hours a night? деп сұрақ берілген. Yes, she is. Do you think she will eat balanced diet? деп сұрақ қойған. Соны ары қарай жалғастыратын боламыз. Yes, I think she will. Is she going to eat junk food every 2 weeks? No, she isn't. Are you sure that she will exercise regularly? I'm sure she will. Is she going to drink fizzy drinks? No, she won't. Will she drink 8 glasses of water a day? Yes, she will. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Which sentences describe an action happening now, a fixed arrangement in the near future? Give reasons. 1 мен 5 аралығындағы сөйлемдердің қайсысы қазір болып жатқан әрекетті сипаттайды, ал қайсысы жақын арада болатын оқиғаны сипаттайды, соны айтыңдар деген. 1. Канат is taking part in the finals this weekend. Қанат осы апта финалға қатысады. Бұл бізде a fixed arrangement in the near future, яғни жақын арада болатын оқиғаны сипаттап тұр. This weekend деген сөз қолданылған, осы апта деген.
2. We are having a Zumba class now. Бізде қазір зумба сабағы болып жатыр. Бұл an action happening now. Дәл қазір болып жатқан әрекет. Себебі now сөзі, яғни қазір деген сөз қолданылған. 3. We are watching the rugby game on TV this weekend. Біз осы апта теледидардан рагби ойынын көргелі жатырмыз. Бұл бізде жақын арада болатын белгіленіп қойған оқиға. Себебі this weekend сөзі қолданылған. 4. Гүлнара is exercising at the gym now. Гүлнар қазір залда жаттығу жасап жатыр. Action happening now. Өйткені now сөзі қолданылған. Now дегеніміз қазір деп аударылады. 5. Айбек is entering the badminton competition this summer. Айбек биыл жазда бадминтон жарысына қатысады. A fixed arrangement in the near future. Өйткені this summer сөзі соны білдіреді. Exercise 5. Complete the sentences. Сөйлемдерді толықтыр. Өзіміз сөйлемдер құрап жазатын боламыз. I think I will get good marks. Мен жақсы баға аламын деп ойлаймын. 2. This summer I am going to go to my grandparents' village. Мен осы жазда ата-әжемнің ауылына барғалы жатырмын. 3. In 10 years I'll become a good teacher. 10 жылдан кейін мен жақсы ұстаз боламын. 4. Tonight I'm going to the birthday party of my friend. Бүгін кеште мен досымның туған күніне барғалы жатырмын. 5. Next Friday I'm going to visit my relatives. Келесі жұмада мен туыстарыма барғалы жатырмын. Page 45. 45-ші бет. Exercise 6. 6-шы жаттығу. Read the joke. Әзілді оқы. What tenses are used after if? If-тен кейін қандай шақ қолданылған? Use the table below to identify the types of conditional. Шартты сөйлемнің түрін анықтау үшін төмендегі кестені оқы. Қазір оқиық. Dad, I'm going to the gym. Әке, мен жаттығу залына бара жатырмын. Don't be late again. Қайтадан кешігіп қалма. If you aren't back by 9 o'clock, you'll be in trouble. Егер 9-ға дейін қайтпасаң, сенде проблема болады. Okay, Dad, I promise. Жарайды, әке, уәде берем. Енді келесі суретті оқиық. It's 10 o'clock, Ben. Сағат 10 болды, Ben. If you weren't always late, I wouldn't mind so much. Егер сен әрқашан кешікпесең, мен мән бермеуші едім. When you break your promises, I get angry. Егер сен уәдеңді бұзсаң, мен ашуланамын. And I promised to punish you. Және мен сені жазалаймын деп уәде бердім. That's okay, Dad. Бәрі дұрыс, әке. I won't get angry if you break your promise too. Егер сен де уәдеңді бұзсаң, мен саған ашуланбаймын дейді. Яғни әкесі баласына мен сені жазалаймын деп уәде берген, баласы уақытында келем деп уәде берген. Баласы енді кешігіп келіп тұр, содан әкесіне мені жазаламай-ақ қойыңыз деп айтқысы келіп тұр ғой негізі. Келесі. Енді шартты сөйлемдердің түрлерін қарайық. Zero type, zero conditional, яғни 0 деп тұрған жерде if немесе when сөзі келеді. Одан кейін осы шақта сөйлемдер келеді. Бұл бізде 0-дік шартты сөйлем болады. Енді first conditional, бірінші деп тұрған жерде if plus present simple. If пен осы шақтағы сөйлем келеді. Одан кейін will немесе won't сөздермен келеді. Екінші шартты сөйлем if plus past simple. If одан кейін өткен шақтағы сөйлем келеді. Ал одан кейін wouldn't келсе, демек бұл бізде екінші шартты сөйлем дегенді білдіреді. Мысалы, бізде бірінші қарамен жазылған сөзде if you aren't back дегенде you will be in trouble. Бұл бізде бірінші шартты сөйлемге келеді. Ал келесі суреттегі if you weren't late, I wouldn't mind so much деген сөйлеміміз бізде екінші шартты сөйлем болады. When you break your promises, I get angry. Бұл бізде 0-дік шартты сөйлем. Себебі break деген бізде осы шақ, келесі үтірден кейінгі сөйлем get angry деген бар ғой, I get angry. Ол тоже осы шақта, сондықтан да 0-дік болады шартты сөйлем. Енді Benнің сөзінде I won't get angry if you break your promise. Бұл бізде бірінші шартты сөйлем болады. Келесі 6-шы жаттығудың басында which type refers to, қай түрі мынаған жатады дейді. General truth or a situation that always happens.
жалпы шындық немесе әрқашан болатын ситуация, оқиға. Бұл бізде нөлдік шартты сөйлем. A situation that is likely to happen in the future. Болашақта болып қалу мүмкін ситуация. Бұл бізде бірінші шартты сөйлем. A situation that is unlikely to happen in the future. Болашақта болмайтын ситуация болса, онда екінші шартты сөйлем қолданылады. Exercise 7. Жетінші жаттығу work in pairs. How do these sentences differ in meaning? Мына сөйлемдер мағынасында қалай өзгереді? Яғни бұл жерде қазақшаға аудар деп тұр ғой, былайша айтқанда. 1. If you take care of your diet, you will live a healthy life. Аударайық, егер тамақтануыңа көңіл бөлсең, денсаулығың жақсырақ болады. 2. Unless it stops raining, they won't be able to practice. Жаңбыр тоқтамаса, олар жаттыға алмайды. 3. When I go to the gym, I'll take you with me. Мен жаттығу залына барғанда сені өзіммен ала кетемін. If бізде егер деп аударылады. Unless деген бірдеңені жасамайынша, бірдеңе болмайынша деген мағынаны білдіреді. When қашан деген. Яғни орысша когда. Когда я пойду в зал деген сияқты. Exercise 8. 8-ші жаттығу. Rewrite the sentences using if and unless. If және unless сөздерін қолданып, сөйлемдерді қайта жазып шығу керек. Мысал, бірінші жаттығуда мысал берілген, соған қарап, қазір екіншісін жасайтын боламыз. Listen to the coach or you won't know what to do. Тренеріңнің айтқанын тыңда, әйтпесе сен не жасау керектігін білмейсің дейді. Осы сөйлемді қазір if және unless сөздермен жазып шығайық. If you don't listen to the coach, you won't know what to do. Егер тренеріңнің айтқанын тыңдамасаң, не жасау керектігін білмейсің. Unless you listen to the coach, you won't know what to do. Тренеріңнің айтқанын тыңдамайынша, сен не жасау керектігін білмейсің. 3. We would better hurry or we will miss the start of the match. Бізге асығу керек, әйтпесе біз матчтың басын көре алмай қаламыз. If we don't hurry, we will miss the start of the match. Егер біз асықпайтын болсақ, онда матчтың басын көре алмай қаламыз. Unless we hurry, we will miss the start of the match. Біз асықпайынша матчтың басын көре алмаймыз. Exercise 9. 9-ші жаттығу. Complete the sentences. Сөйлемдерді толықтыр. Which type of conditional is each one? Әрқайсысы шартты сөйлемнің қай түріне жатады. 1. If you don't exercise more, you won't be fit for the match. Бұл бізде бірінші шартты сөйлем. If she is not scared of heights, she goes to bungee jumping. It's zero conditional. Бұл нөлдік шартты сөйлем. 3. If I were you, I would avoid cycling for a while. Second conditional. Екінші шартты сөйлем. Exercise 10. 10-ші жаттығу. Read the theory, then say or write sentences use if only I wish. Теорияны оқы, кейін сөйлемдерді айт дейді. If only немесе I wish сөздерін қолдану арқылы сөйлемдерді қайта жазып шығу қажет. Жалпы бізде if only және I wish сөздері осы шақтағы адамның қалауын білдіреді. Мысалы, егер менде жаттығу залына баратын уақытым болғанда ғой деген сияқты. Менде көбірек уақыт болғанда ғой, немесе менің бойым ұзын болса ғой дегендей мағынаны білдіреді. If only және wish сөздерінен кейін әдетте бізде past simple келеді. Past simple дегеніміз өткен шақ. Өткен шақтағы етістігіміз келеді. Қазір тапсырмасын орындаймыз. Біріншісінде сіздерге мысалды беріп қойған. I'm not fit. Мен сымбатты емеспін. If only I were fit. Немесе I wish I were fit. Мен сымбатты болғанда ғой деп аударылады. It's too cold. Өте суық. If only it wasn't too cold. Немесе I wish it wasn't too cold. Қатты суық болмағанда ғой. 3. We don't have training today. Бүгін бізде жаттығу жоқ. I wish we had training today. Бүгін бізде жаттығу болғанда ғой. Немесе if only we had training today. I can't go to the match. Мен матчқа бара алмаймын. Мен матчқа бара алсам ғой деп айту үшін I wish I could go to the match. If only I could go to the match болады. Сабағымыз аяқталды. Видео ұнаған болса, комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар.
назарларыңызға көп рахмет, сау болыңыздар.